Қазақстандағы сайлау жөнінде әлемнің 100-ден астам тілшісі хабар таратады. Осынау саяси шара қарсаңында шет мемлекеттердің ақпарат құралдарында қандай материалдар жарияланды? Солардың негізгілеріне шетелдік шолушымыз Арыстан Рысбек тоқталды. Сайлау жақындаған сайын әлем ақпарат құралдарының елімізге деген назары ерекше. Бүгін Түркияның Заман газеті өз мақаласын көп партиялы жүйе Қазақстанға жетті деп атапты. Республикамыздың аумағында жүргізілген социологиялық зерттеулерге жүгіне отырып, газет тілшілері Қазақ парламентіне екі партия енеді деп болжам айтады. Сонымен қатар Заманның журналистері ертең республикамыздың жаңа өмірге аяқ басатынын хабарлай отырып, қазақстандықтар үшін дүниежүзінің 45 елінде дауыс беру бөлімшелерінің ашылатындығын естен шығармаған. Тағы бір сөзінде түркиялық репортер Қазақстанды осы өлкеде соңғы 10 жылда экономикалық өсімі 8%-дан төмендемеген жетекші елге, тіпті жарық жұлдызға теңепті. Американың ең көне әрі ең ірі газеттерінің бірі Washington Post. Онда ертеңгі сайлауға қатысты жарияланған бір материалдан мынадай пікірді кездестіруге болады. Қазақстандағы халық пен биліктің көңіл күйіне Құрама Штаттар бейжай қарай алмайды. Себебі біз Ауғанстанға жүк тасымалдарда бұл мемлекетке тәуелдіміз ғой. Оның үстіне Қазақстанның мұнай өндірісіне америкалық компаниялар миллиардтаған доллар инвестиция салып отыр. Ал Қытайдың Женмин Жибао деген беткестар басылымы Қазақстан елшілігінде сайлау бөлімшесі толық дайын деп хабарлайды. Газет еліміздің Пекиндегі дипломатиялық миссиясына сілтеме жасай отырып, дауыс беруге Қытай астанасында оқитын студенттермен бірге осында тұратын немесе уақытша жүрген өзге азаматтардың да қатыса алатындығын мәлімдейді. Қазақстанда мерзімінен бұрын өтетін парламенттік сайлау халықаралық ақпарат агенттіктерінің де назарында. Associated Press-тің журналисі бүгін Астанадағы нөмірі 182-ші сайлау бөлімшесінде болып қайтқан. Агенттік тілшісі ертеңгі науқанға дайындықтың аяқталып келе жатқандығына тоқтала отырып, мақаласын Қазақстанның маңыздылығымен түйіндеген. Қазақстанға тұрақсыздық қаупі төне қалса, батыс алаңсыз отыра алмайды. Өйткені мұнай мен газбен қамтамасыз етуші ел ретінде оның маңызы артып келеді. Сонымен қатар Ауғанстандағы халықаралық операцияларға жабдықтар жеткізуде де Қазақстанның рөлі зор, дейді Associated Press агенттігінің телевизиялық қызметі. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.